Қазақстандықтар зейнетақы қорындағы 20 миллиард теңгеге жетер жетпес соманы жеке басқарушы компанияларға табыстады. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында 17 триллионнан астам қаражат барын ескерсек, бұл өте аз көрсеткіш. Неге олай? Экономикалық шолушы Бақыт Топтаевадан білейік. Қайырлы кеш, я Жайнагүл. Негізі былтырдан бастап зейнетақы қорындағы жинақтың 50%-на дейінгі соманы басқарушы компаниялардың үлесіне тапсыруға болады, алайда қазақстандықтар әзір бұған дайын емес көрінеді. Есесіне жеке кәсібін өрбіту мақсатында микроқаржы ұйымдарына несие алуға бейімделе бастады. Толырақ бұл нарық айдарында ашып айтайын. Отандастарымыздың жеке кәсібіне бөлінген несие көлемі былтыр 10%-ға өскен. Қазақстанның бірінші кредиттік бюросы бүгін 2023 жылды қорытындылады. Ұйым мәліметінше азаматтардың бизнес кредитке сұранысы біртіндеп артып келеді. Бір қызығы, несиені жеке кәсіпкер ретінде тіркелген заңды тұлғалардың емес, жеке тұлғалардың атынан рәсімдеу дерегі көбейіпті. Сонымен былтыр 286 миллиард теңге көлемінде кредит үлестірілді. Алдыңғы жылмен салыстырғанда бұл 47 миллиард 300 миллион теңгеге артық, өсім 20%. Кәсіпті өрбітуге алынған несиенің 83% қысқа мерзімге, яғни 6 айдан 3 жылға дейін рәсімделген. 2023 жылы екінші деңгейлі банктер 1 миллиард 900 миллион теңге мөлшерінде несие бөлді. 2022 жылмен салыстырғанда бұл 27,5%-ға кем, яғни 700 миллион теңгеге аз. Жеке тұлғалар несиені көбіне микроқаржы ұйымдарынан алыпты. Оның сомасы 276 миллиард 400 миллион теңгені құраған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 47 миллиардқа артық, өсім 20%. Өзге де қаржы құралдарын қолданғандар 700 миллион теңгенің несиесіне қол жеткізді. Осылайша шағын кәсіпті дөңгелетуге арналған несиенің 97%-ы дәл осы микроқаржы ұйымдарының үлесінде. Бақыт, мүмкін болса сөзіңді бөлсем. Жаңа бизнеске деп несиеге өтініш бергендердің көпшілігі заңды тұлғалар емес, жеке тұлғалар дедім. Мұның себебі неде? Неліктен заңды тұлғалар өтініш бермей, жеке тұлғалар көбірек өтініш беріп жатыр? Оның себебі мынада: заңды тұлға ретінде несие алса, оның мөлшерлемесі жоғары болады екен. Сол себепті жеке кәсіпкер ретінде тіркелсе де шағын бизнесі барлар негізі өз атынан рәсімдеуді жөн көреді екен. Енді ақша сомасына тоқталсақ, қаржы ұйымдары бөлген қаражатының 38%-ы 1 миллион теңгеге дейінгі несиелер. Әлгінде айтып кеткенімдей, бұндай мөлшердегі несие қысқа мерзімге алынды. Былтыр қаңтар мен желтоқсан аралығында рәсімделген қарыздың мөлшері мына кестеде келтіріледі. Жыл басында бөлінген несие 16 миллиардтан сәл асады. Бұл ең аз көрсеткіш. Ең көп мөлшердегі кредит қыркүйек айында үлестірілді. Шағын кәсіпті дөңгелетуге арналған несиенің орташа мөлшері 25 миллиард теңге шамасында. Қаржы ұйымдарына берешегін қайтара алмай, қарызға белшесінен батқандар сотқа жүгінбей өзін банкрот жариялауға мүмкіндік алған еді. Бүгінде 77 мың қазақстандық тиісті өтініш берген. 8300-і ғана банкрот болып танылды. Берешектің орташа сомасы 1 миллион 600 мыңнан асып жығылады, ал оның медианалық мәні 961 мың теңгеден артылады. Ең аз мөлшері 3 мың теңгеге жуықтайды. Ең қомақты қарыз 920 миллион теңгеден асады. Қазақстанның бірінші кредиттік бюросының төрағасы Руслан Омаровтың пікірінше, банкроттықты іске асыру процесі тым күрделі. Сол себепті 62 мың өтініш қанағаттанбады. Іс жүзінде көріп отырғандай, банкроттықты іске асыру процедурасы аса тиімді болмай шықты. Бұны мемлекеттік органдарда мойындап отыр. Осы себепті процедураны оңтайландыру жоспарланып отыр. Әзірге оның нақты қалай іске асатыны белгісіз. Дегенмен банкроттыққа өтініш беру көрсеткішінің төмендігі қуантады. Себебі борышкерлердің банкрот деп жариялау оларға абырой әпермейді. Шорт банкроттық салдары ауыр болатынын түсінуге тиіс. Мысалы, бір адам 3 мың теңгеге бола өзін банкрот деп тануға өтініш беріп, өзіне өзі қиянат жасады. 5 жыл бойы несие алу мүмкіндігінен айырылғаны аздай, енді оның табысын мемлекеттік кірістер комитеті және де басқа да қаржы органдар үнемі бақылап отыратын болады.
Казахстандағы зейнетақы қоры 22% ұлғайды. Жыл басындағы жағдай бойынша бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры салымшыларының шоттарында 17 триллион 900 миллиард теңге жиналды. Жинақтың едәуір өсуіне ай сайынғы жарналардан бөлек былтырғы таза инвестициялық кіріс ықпал етті. Оның мөлшері 1,5 триллион теңгеден асқан. Алдыңғы жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 685 миллиард теңгеге артық болып шықты. Бүгінде 12 миллион 300 мың салымшы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан шот ашқан. Айта кетейік, елімізде жинақтың тең жарымын жеке басқарушы компанияларға табыстау мүмкіндігі бар. Осылайша зейнетақы жинағын инвестиция есебінен еселеуге болады. Алайда бүгінде тек 20 миллиард теңге аударылған. Орысыған қарағанда қазақстандықтар тәуекелге дайын емес. Өткен аптадағы брифингте ұлттық банк төрағасы Тимур Сүлейменов осыған қатысты мынадай пікір білдірген еді. Нам нужно заново научиться. Қаржы секторына сенуді қайта үйренуіміз керек сияқты. Бесеуде лицензиясы бар сенімді компания. Екіншіден бұл компаниялар халықты тиісті деңгейде ақпараттандыруға тиісті деп ойлаймын. Ал қаржының 100% инвестицияға құю мәселесіне келсек, меніңше алдымен жартысын сеніп тапсыра алсақ жақсы. Содан кейін ойлануға болады. Дей тұрғанмен біз кез келген ұсынысты қарауға дайынбыз. Өйткені бұл құнды қағаз нарығы мен зейнетке шыққандағы табысымызға тікелей әсер етеді. Алайда нарық тарапынан белсенділік байқалмайды. Бүгінгі әзірлеген экономикалық шолу осындай болды. Бақытсыз, өзіңіз зейнетақы қорында қаражатыңызды инвестициялық компанияға сеніп тапсырар ма едіңіз? Білесіз, негізі ұлттық банк төрағасының әлгінде сөзінен кейін ол жайлы ойланып қалғаным рас. Негізі мықты бір қаржыгерден кеңес алып, барлық ұтымды тұсын зерттеліп, компаниялардың бәрін зерттеп қарау керек сияқты. Рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз.